Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бүгін біздерде мен, Ера KZ. Қалай жағдайларыңыз? В общем, достар, бүгін біздер хоррор ойын, «Метель» деген ойын ойнайтын боламыз. Біздің каналда бұл бірінші рет емес, уже екінші рет ойнап жатырмыз. Бұрын мен бұл ойынды ойнағанмын и потом екінші бөлім шығармаған ғой, қысқасы, достар, и ұтпағам, до конца, соңына шейін апармағам. Иә, в общем, бүгін енді ойынды до конца апаратын болам, ұтам. Ал видеоға сәттілік! The misery. Wants to be my enemy. Иә, достар, мен бұл ойынды кішкене де енді білем. Енді біз қазір мына жақтағы бізге қазіргі керек балта, молоток па, бір нәрсе, в общем, соны біз мына ключті көріп тұрсыздар ғой ана жақта. Соны біз қазір сындырып нұқитын боламыз. В общем, сол бізге, в общем, қысқасы, молоток керек, соны іздеу керек, қысқасы, соны іздеп жатырмын. Негізінде мен бұны білемін, ойында кішкене ойнағанмын, нұқығанмын де. А, ох, а, міне, молоток. Иә, дұрыс айттым ғой. Енді біз дайындала берейік кішкене. Қазір Метель деген бауырымды таныстырамын. Что это за шум? Бауырым, бұл мен ғой, Ерасыл. Таныдың ба? Бұрын бір жыл Чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Жарайды, білемін ғой, родной, танисың ғой сен мені. Метель, ты чё? Бір жыл бұрын мен саған ұсталып қалып едім ғой. Қазір, достар, таныстыратын боламын өзімнің досымды. Давай, Метель, шық. Еба, қара, мынау метеорит. Бірінші рет көріп тұрмын О, метеорит. Міне ғой. Так, погоди-ка. Міне, достар, осы Метель деген досым. Мен Дикий Данияр Дарабоз. Дұрыс бәрі, қарасайшы, әп әдемі, нап нормально ұйықтап жатырмын. Видимо, показалось. Дұрыс, сенің көзің дұрыс көрмейді че-то. Мен саған айттым ғой, дәрігерге көрін деп, а то болмайды, сенің көзің нашар. Мынандай қыста біз, эх, осындай қысты біз армандадық қой. Қазір бізде жаз болып жатыр. Ой, ойбай, ой, күн ыстық енді, погода ауысып жатыр. Мақұл, оған да көнеміз. Айтпақшы, достар, бізде кілт бар, ұмытпайық бұны. Ары қарай ұмытып қалдым, че-то есімде жоқ. Есіктерді ашу керек қой негізінде, гренниларда. В общем, жоқ, бұл ашылмай тұр. А чё, а чё? Электр бір нәрсе дейді. Осы керек па саған? Ол ана жақ жалғап тұр ғой, саған не қажеті бар? Сен кәдімгі ағашсың ғой. Мақұл, мақұл, жарайды, өшіріп қоя салайық, а то анау қазір естіп, бізді келіп басымызды жарып, қолымызды ұстатып, ондай таяқ жеуге желание жоқ. Басқа да заттар жоқ па екен? А, погода, ух, суық қой погода. Так, мынау инструменттің несі, қағазы. Так, бұны не істейміз? Іздейміз, в общем, қысқасы. А, достар, мынау бар екен ғой, айтпақшы. Міне, вот, еске түсіп жатыр жайлап. Так, мына скотчты, менің ойымша, так, скотчтен бір нәрсені жалғау керек қой, достар, бұл. Так, есіме түсір, Ера. Так, давайте. А, осы жер, иә, дұрыс, дұрыс, дұрыс. Потом кесем ба де? Жоқ, кеспейді екен. Енді білем, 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 білем. Еске түсір, мына тоқты қоса салайын мынаны. В общем, достар, мынаны қарасаңыздар, в общем, мынау электрмен жұмыс істейді екен. Біз енді соны жалғадық. Потом ашыла ма екен? Жоқ, ашылмады. Так, еске түсір, түсір, түсір. Так, тоқташы, мынаны бассақ, не болады? А, пароль сұрап тұр, прикиньте, достар. Жоқ, мақұл, мақұл. Так, ендеше біз қазір парольді табатын боламыз. Эх, мешоктар, сендер дұрыстап жасырмайсыңдар. Мына нөл сразу көріп қойдым ғой. Міне, бес жатыр. Е, мыналар, қой, қой, құрсын. Дұрыс, дұрыс ойын. Е, міне, үш. Оп, бәрекелді, міне, дұрыс, дұрыс. Біз үшті де таптық. Енді соңғы сан қалды. Ол соңғы жақта. Болды. Так, төрт сан болу керек, достар, ана жақта. В общем, мына календарьда емес пе екен? Негізі календарьдің паролі да болуы мүмкін, бірақ мыналар босқа жасырылмайды ғой, достар. Қарасаңыздаршы, еще нөл деп тұр, бес деп тұр и үш деп тұр. Демек, Е, қалай жағдай? Е, бір. А? Болды ғой. Пароль дайын, достар. Мен қазір парольді шешіп тастайын. Ал сіздер оған шейін подписаться етіп, лайк басып отырыңыздар видеоға. Сезам, открой давай. Оп, оп, бәрекелді. Міне, достар, болды ғой, мен айттым ғой. Есікті аш дедім, ашылып тастады. Әңгіме шешіп тастайсың ғой, қысқасы. Ауызбен ақ, сөзбен ақ, төбелеспей ақ. Әп, бәрекелді. Қош келдік новый квартирама. Бұл жақпен, в общем, қысқасы, шомыламын. Мына жерде ішім өтсе, әжетханаға барам. Мына жаққа. Фу, мынау не пәле? Жоқ, мен бет қолымды жуа алмаймын мұндай лас жерде. Тазалықты ұнататын адаммын деп қуып кетесің ғой, в общем, қысқасы. Так, мынау менің раздевалкада, анау душыдағы сасып тұратын иістер ғой. Мақұл, так. Дым жоқ па, не? Ема. Дым жоқ па, точно? Мына төбесінде де дым жоқ па? Е, бір нәрсе болу керек қой бұл жерде. Ана жақта бір қиналып, мына жақта да дым жоқ. Жо, жо, достар, мына жақта бір нәрсе бар, жоқ. А, мынау не пәле? Так. Мына отвертка ғой, біздің папа әкелді дейтін. В общем, так, мына отверткамен не істейміз енді? Бір нәрсені нұқимыз ғой. Агент шпион 99. Достар деймін да. В общем, мына жақта мен іздеп жатырмын, іздеп жатырмын. И бір рет төбеге қарасаң, мынандай бір зат жүр ғой, шым, қысқасы. Давайте ашып көрейік, бір нәрсе болады явно, қазір төбелесуге дайындалып тұрайық, қысқасы. Ал, бір, екі, үш. Черт. Ойбай, бауырым, кешір. Ойбай, тоқта, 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 есікті жабамыз. Закрыть. Ей, тоқта, өшіреміз. Тоқта, тоқта, бауырым, күте тұр, ашыла. Ей, мынаны жап. Ей, 10 ақ секунд. Ей, қой. А, болды. Ух, эх, ема, үлгердік, достар. Ух, ема, қорқып кеттім ғой. Қалай жағдай, братан? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Бәрі дұрыс, айттым ғой, уайымдай бермеші сен деп. Не қарайсың, блядь? А? Отмороз. Ей, қуама анау, бауырым, қой ондай әдетіңді. Ей, қой деймін. Ох, хайуан, күліп жатқан қарашы, хайуан. Ей, а біз тірілік па? А, ондай да бар ма, не? Кәдімгідей хорош, братан. Болды ғой, тема ғой, тема болды. Онда, достар, осыдан кейін бір екінші бөлімін түсіремін, Алла қаласа, енді жоғалып кетпесем. В общем, достар, сіздермен болған мен, Ера KZ. Келесі видеода көрісеміз, Алла қаласа. Видеоға смело лайк и подписка етіп отырамыз. Давайте, көрісеміз, чао. Түсіме кірдің бүгін тағы да. Тыныштық берші, өтінем жаным. Қоштастық.